аспандағы айма дедім, жастық шағым қайда менің, жүрегімді елжіреткен жаным қандай жайдар еді. Қорекама, қамалыма, күндей ашық жанарыңа, қолым жетпей. Облыс әкімі Дархан Сатыбалдының атынан құттықтау. Құрметті Хандиба Есенқарақызы, сізді 75 жасқа толған мерейтойыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Осынау мерейлі күнде еліміздің мәдениеті мен өнеріне сіңірген адал да абыройлы еңбегіңіз үшін шынайы алғысымды білдіре отырып, сізге зор денсаулық, шабытты шығармашылық табыс, жанұямызға амандық пен береке тілеймін. Ізгі ниетпен Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды. Сөзің тәтті, қандай ана сені тапты, көңілімнің жарасына сыймай тасып сезім жатты.